Осы Ақшта бүгінде 45 миллионға жоқ мигрант тіркелген. Бұл жалпы халықтың 13%. Ковид пандемиясы басталғалы келімсектерін өпір азайғаны белгілі, алайда демократ Байденнің билікке келуінен кейін кірмелер қайта көбейді. Елде мигранттар мәселесі өзекті болып тұр. Тілшіміз Талғат Алманов тарқатады. АҚШ пен Мексика арасындағы шекарада ұсталған мигранттар саны 20 жылда болмаған рекордтық көрсеткішке жетіп отыр. Елдің шекара қызметінің мәліметі бойынша өткен айдың өзінде Орталық Америка елдерінен 171 мыңнан астам мигрант Құрама Штаттар аумағын өтпек болған. Айта кетейік, АҚШ пен шекаралас аумақта ұсталған мигранттардың мұндай нөпірі 2000 жылдың сәуір айынан бері тіркелмепті. Ол кезде шекара аспақ болғандардың саны 180 мыңға дейін жеткен еді. Біздің елімізде көптеген адамдар баспаналарынан айырылды. Ешқандай дүние мүлкіде қалмады. Жұмыс табу да оңай емес. Сол себепті АҚШ-қа барып, тіршілігімізді жасағымыз келеді. Біз өте әдемі мемлекетте өмір сүрдік, бірақ күн көру үшін оның әдемілігі түкке де қажеті жоқ. Одан да отбасыңды асырап, ақша табуды ойлау керек. Ал АҚШ-та ондай мүмкіндік бар. Ол жерге жету оңай болғанымен талпынып көрсек дейміз. Құрама Штаттар аумағын өткісі келген мигранттардың дені ересектер болса 19 мыңы балалар. Шекараны өз бетімен өтпек болған кәмілетке толмағандардың 3-тен 2-сі Гватемала, Эль-Сальвадор және Гондурас елдерінен болса, қалған бөлігі көршілес Мексикадан. Осы орайда гуманитарлық ұйымдар мен АҚШ-тың мейнстрим медиа өкілдері дабыл қағуда. Өйткені елдің иммиграциялық заңы бойынша ата-анасы қалған балалар тез арада уақытша ұстау мекемелеріне жіберіліп, қамқорлыққа алынуы тиіс. Алайда адамның көптігі соншалықты, ондай мекемелерде бос орын жоқтың қасы. Санитарлық жағдай мен азық-түлікте сын көтермейді дейді мамандар. Күннен күнге ушығып бара жатқан иммиграциялық мәселеде демократтар мен республикалықтар жауапкершілікті бір-біріне жүктеуде. Президент Байден бастаған демократтар уақытша ұстау мекемелеріндегі жағдайды жақсартып, мәселені шешуге тұрғылықты қаражат бөлуді көздеуде. Ал республикалықтар болса, гуманитарлық және саяси дағдарыстың шығу себебі президент Байден ұстанған саясаттың салдары дейді. Айтуларынша, Ақ үй басшысы елдің иммиграциялық саясатын мигранттар үшін тым қолайлы етуде. Бұл біздің елдің емес, президент Байденнің кінәсі оның қателігі. Естеріңізде болса, ол өзінің алғашқы күнінде-ақ АҚШ-тағы 11 миллион иммигрантқа азаматтық беремін деді. Сол себепті бұл президент Байденнің дағдарысы. Шекарадағы проблемамен күресудің жалғыз жолы республикалықтар мен демократтар болып бірігіп, ортақ заң жобасын қабылдау. Миллиондаған қаражат бөліп, проблеманың шығуына үңілу керек. Не себепті адамдар өздерінің туған елін тастап, АҚШ-қа көшіп жатыр? Осы сұрақтарға жауап беруіміз керек. Сала мамандардың айтуынша, балалардың өз бетімен келуі көбіне қолдан жасалуы мүмкін. Өйткені кәмілетке толмағандардың дені шекараны жалғыз емес, ата-анасымен өтуге тырысатын көрінеді. Алайда ұсталған жағдайда шекара қызметіне ата-анасының жоқ екендігін айтып, АҚШ территориясына өтуге рұқсат алады. Өйткені ересектердің дені өз елдеріне бірден кері қайтарылса, кәмілетке толмағандар АҚШ аумағындағы уақытша ұстау мекемелеріне жіберіледі. Осылайша, иммиграциялық судьялардың қарастыруымен олардың бір бөлігі АҚШ-та қалуға мүмкіндік алады. Талғат Алманов, Ренат Садыров, Хабар 24, АҚШ-тан.